Елордада жазушылар мен публицистердің алғашқы халықаралық форум өтті. Еуразия астаналарынан жиналған қаламгерлер әдебиеттің бүгінгі жай-күйін талқылап, сөз өнеріндегі проблемалардың шешу жолдарын ұсынды. Толығырақ Ғазиза Мұхамеджанованың материалында. Қазіргі қоғамның рухани құндылықтары жайында ой толғаған әдебиет алыптарының кездесуіне 20 елдің қаламгері қатысты. Жиын басында халық жазушысы Қазақстанның еңбегері Олжас Сүлейменов сөз сөйледі. Кезінде кітапты ең көп оқитын халық Қазақстанда болғанына тоқталған ол, әдеби туындылар қай заманда да тұтас қоғамның мәдениетін қалыптастыратынын айтты. Сондай-ақ әлем астаналарынан жиналған жазушылар стереотиптерден арылып, өзгеше ойлап жазатын жаңа толқын тәрбиелеу керектігіне тоқталды. Тақырыбы бар стереотиптерді бұзу деген бұл өте қалыптасып қалған қағидалардың бәрін быт-шытын шығару деген сөз емес бұл. Бұл мына әдебиетте жаңа жол іздеу деген мағына береді. Әдебиеттің жаңа іздеріне арна ашу. Біз енді тәуелсіз мемлекет, біз тәуелсіз ойлаймын және тәуелсіз жаза, тәуелсіздік тұғырынан тұрғысынан жаза білу деген мәртебелі қонақтардың қатарында қазақ әдебиетінің дүние жүзіне танылуына өз үлесін қосып, Ілияс Есенберлиннің көшпенділер трилогиясын араб тіліне аударған жазушы Мұхаммед Риат Халуаш болды. Мысырлық университеттердің бірінде сабақ беретін қаламгер алдағы уақытта «Алтын орда» романын аударуға ниетті. Когда я привел кочевников. Мен орыс әдебиетінен сабақ беремін. Көптеген жазушыларды білем. Бірақ солардың ішінде Ілияс Есенберлин ең мықты дана адам деп есептеймін. Үш жыл бұрын көшпенділер трилогиясын аудардым. Егер Ілияс Есенберлин біздің заманымызда өмір сүрсе, бұл трилогияны басқаша жазушы еді. Себебі ол кезде кеңес үкіметінің цензурасы болды. Ал қазір басқаша. Дегенмен ол қазақтарды бостандықты жақсы көретін тәуелсіз ұлт ретінде суреттейді. Бұл шығарма арқылы мен Қазақстанның тарихымен жақын таныстым. Өз ұлтының тарихы туралы жазғысы келетіндерге осы туындыны мысал ретінде ұсынар едім. Қазақ әдебиетіндегі қазіргі проблемалардың бірі аударма мәселесі. Бұл салаға қаражат құйып, ана тілімізді жетік меңгерген жастарға аударманың қыр-сырын үйрету керек дейді жиынға өңірлерден келген жазушылар. Біздің әдебиетте әлемге таныту деген проблема бар. Бұл ең бірінші біздің аударма саласының өте нашарлығы. Біздің қазақ прозаиктарының прозаларды болсын, поэзияларды болсын сөздікпен аударған аударма, ол ешқашан әлемді таңғалдыра алмаймыз. Сондықтан біздің әдебиетімізді әлемге таныту үшін бірақ мәселе ол аударма саласының өте сапасын күшейту. Форумға бас-аяғы 300-ге жуық ақын жазушы қатысты. Рухани құндылықтарды дәріптеп, сөз өнерінің мәртебесін көтеруге бағытталған шараны дәстүрге айналдырып, жыл сайын өткізу жоспарланған. Ғазиза Мұхамеджанова, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24.